шымкентте жер қойнауын пайдаланушылар мен қала аумағындағы автомобиль жолдарына ауыр жүк көліктерінің зақым келтірмеу мақсатында карьерде өлшеу құралдарын орнату туралы міндеттеме еңгізілген болатын табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасы мамандарының айтуынша осы міндеттемені бүгінгі таңда тек қана он жер қойнауын пайдаланушы ерікті түрде орындаған қалған 19 жер қойнауын пайдаланушыға мәжбүрлі міндеттемені жүктеу мақсатында шымкент қаласының экономикалық сотына талап арыздар жолданды нәтижесінде бүгінгі таңда барлық 19 жер қойнауын пайдаланушыға таразы құралдарын орнату бойынша соттың оң шешімі шыққан биыл 9 айдың қорытындысына сәйкес басқарма тарапынан жолданған ескертпе хаттардың нәтижесі бойынша келісім шарт міндеттемелерін орындамаған 16 жер қойнауын пайдаланушының келісім шарттары екі жақтың келісімімен мерзімінен бұрын тоқтатыл оның ішінде 11-і екі жақтың келісімімен 5-і жергілікті атқарушы орғының хаты бойынша жасалған қала аумағында қазіргі уақытта қалған жер қойнауын пайдаланушылардың саны 22. оның ішінде 10 құмды шағал қоспасын 11-і топырақты және бірі кварц құмын өндіретіндер